Жалпы ғұламалар ата-анаға қатысты міндеттерді бірнешеге бөліп жатады. Мысалға, тілімен зарар бермеу, денесімен зарар бермеу, дүние мүлкімен міндетті түрде көмек беріп тұру, айтқанын жасау деген сияқты. Алла Тағала Құран Кәрімде мынадай бір аятты былай дейді: «Стаузбилла, уәлә тақуллахума уффин». Ол екеуіне «түх» деп айтушы ма, «уф» деген сөзді қолданушы болма дейді. Әй бала, мананы әпер жіберші, бер жіберші, болмаса мына жерге барып келші деген «түх» деген сөз айтылатын болса, соның өзіне Алла Тағала тыйым салған екен. Соның өзіне. Енді одан кейінгілерін айтуға да негізінде қорқамыз, ұяламыз. Мысалға, егер дүние табатын болса, балаша, енді қазір мысалға еншісінен бөлек шыққан болуы мүмкін ғой. Үйіне бала шағасына не алды? Міндетті түрінде ата-анасын алып беру. Сонымен бірге жаңа дүние мүлкі таққан ақшасы дедік қой, мынадай бір мәселе бар. Ата-анасы келіп, мына затты мен алам десе, баласының қарсы шығу дұрыс емес. Енді мына зат менікі дейтін болса, оған қарсы шығу дұрыс емес. Мен мынаны алып кетемін дейтін болса, оған қарсы шығу дұрыс емес. Бізді бақты, қақты дүниеге алып келді. Біз өзіміздің 1 жасар, 2 жасар, 3 жасар уақытымызды негіз білмейміз. Егер сыртымыздан біреу түсірген болатын болса, жылап тұрып, бақырып тұрып, дуалдарды сызып тұрып, жазып тұрып, түннің жаңағы анамыздың ұйқысын 4 рет па, одан да көп бөлген уақытымыздың бәрін түсіріп алып, қазір көрсететін болса, енді біз әрине ұяламыз. Оған қарсы сөз айта алмаймыз. Енді екеуіне ата-анаға қатысты бірінші кімді сыйлаймын деген уақытта Пайғамбардан бір кісі келіп сұрады. 3 рет уммука деген, яғни бірінші анам, екіншісінде де ана, үшіншісінде де ана деп айтқан. Одан кейін барып әкесі деп айтқан. Егер Құран Кәрімді ашып көретін болсақ, еркектер деген сүре жоқ екен, әйелдер деген сүре бар. Одан кейін барып мысалы ана тілім деп айтамыз. Әке тіл деген сөз, енді ана әке деп екеуін бөлгендігіміз емес. Біз әке тілі қазақ тілі демейміз ғой. Ана тілі қазақ тілі дейміз. Демек, ананың тілі балы болып есептеледі, бізге әр нәрсені үйретеді, білдіреді, көрсетеді. Ол екеуінің ақысын, ғұламалар айтады, Меккеге анаңды да әкеңді де жаяу арқалап барып келсең де құтыла алмайсың. Енді жақсы қарым-қатынас қылу, егер дүниеде бар болатын болса, жақсы қарым-қатынас қыламыз. Егер дүниеден өтіп кеткен болатын болса, ол кісілердің бауырлары, туған туысқандары болуы мүмкін. Соларын барып жағдайын сұрап қолын алып тұру. Солардың замандастарын, ата-анамызды көрген адамдарды. Егер олар да барлығы дүниеден өтіп кеткен болатын болса, қолымыздан келгенше дұға қылу. Артынан дұға қылу, қолымыздан келгенше қажылыққа бару деген сияқты мәселелер.